Хандал бие дейсіз бе, Пратан Чандраның көңілгүй дейсіз бе. Қысқасы Үндістанның Пухуваяншвар қаласында көліктер кептелісі би қимылмен реттеледі екен. Жол сақшысы Пратап Чандра жүргізушілердің назарын өзіне осылайша аударуды жөн санапты. Ол жылдар бойы жолдағы тәртіпті қадағалаумен айналысып келген. Өнерге жаны жақын сақшы таяуда жолды реттеудің тек өзіне тән тәсілін ойлап тауыпты. Сондағы мақсат елдің көңілін күйін көтеріп, жол қозғалысы қауіпсіздігін қамтамасыз ету. Жалпы Үндістан жолдарындағы кептелісті қадағалау оңай шаруа емес. Себебі адам мен көлік санының көптігі онсыз да нашар жолдағы жағдайды күрделендіреді. Мысалы, 2016 жылы ғана Үнді елінде жол апатынан көз жұмғандардың саны 150 мыңға асқан. Үнділік жол сақшысы жағдайды сәл де болсын өзгертуге септігімді тигізсем дейді. Еріккеннен билейді дейсіз бе, ешкімде жолдағы қауіпсіздік ережесін сақтауға асықпайды. Соларды сергіту үшін осындай амалға бардым. Бұған дейін біздің нұсқауларға көптеген жүргінші де, жүргізуші де мән бермейтін. Өзімше тығырықтан шығар жол іздедім. Қазір көлік жүргізушілері маған бағынатын болды.